Быйыл қаңтар сәуір айларында Қазақстанның негізгі капиталына жалпы көлемі 3,8 триллион тенге инвестиция түскен. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңінде тартылған көлемнен 18%-ке артық. Бұл орайда тау-кен мен өңдеу өнеркәсібі, көлік және қоймалау, ауыл шаруашылығы салаларының көрсеткіштері жоғары. Бұндай деректер ел премьер-министрінің қатысуымен өткен инвестициялық штаб отырысында келтірілді. Әлихан Смайылов үкімет алдында жыл соңына дейін негізгі капиталға 18,5 триллион тенге салу міндеті тұрғанын баса айтты. Биыл экономикаға кем дегенде 24 миллиард доллар тікелей шетелдік капитал тартылуы тиіс, ал 2029 жылға дейін оның деңгейі 150 миллиард долларға жетуі көзделген. Жалпы осы жылы елде 1,9 триллион тенгеге 280-нен астам инвестициялық жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Инвесторлардың үздік ондығына Нидерланды, ақш, Швейцария, Бельгия, Ресей, Оңтүстік Корея, Қытай, Франция, Ұлыбритания және Германия елдері кіреді.